Çünkü eğer Zdesin biz de kompis ben cause the wongs the wongs the wongs hey. Zdesin biz de kompis ben cause the wongs the wongs the wongs. Salam salam mes tut garadok nasa devre vasta kolos. Ne oldu kılıçırdım bu lan? Мақтарал ауданы Мырзакент кентінен Шымкент қаласына Ордабасы Шахтер футбол матчын тамашалауға шықтық. Қазір жолдамыз, келесі аудандамыз. Бір жағдай орын алып қалып, оны арт жақтан көресіздер. Где-то жарты сағат уақыт жолға қалыптық, бірақ бәрін арман, әбі жолға Шымкент қаласына келдік. Достарымыз күтіп алады. Қазір достарымызбен бірге соларды кіне жайғасатын боламыз. Жол бәрі жақсы болды. Аман есен жеттік. Че там бақырды? Келіп жатыр ма? Келеміз дегендер дафига болды ғой, пайдай күтіп тұрғанымызда. Или че, хостел іздей береміз. Orada, орда, орда. Шым сайт, шым сайт деп, бізбен бірге ішім қыспайды. Ертең бұйырса матч. Батыр Палуан атамыз Қажымұқан Мұңайтпасұлының ескерткішін жанында тұрмыз. Яғни біз Шымкент қаласының орталық стадиондамыз. Бізде бүгін Шымкентті күтіп алып, бізді Шымкентті көрсетіп жүрген досымыз, Азартник сериалының актері, жайдарманшы Ғани. Чемпион айтпадым. Чемпион, жайдарман чемпионы. Жалпы Шымкентте футбол қалай дамып жатыр, қалай көзқарас қалай футболға деген? Шымкентте футбол қалай дамып кеткенін өзімде байқамай қалдым мен негізі. Адамдар бірден толып жиналатын болды, содан бері шүкір қазір. Құдай қаласа чемпион болады деп отырмыз Ордабасын. Бүгінгі матч өте рөлі қатты ғой, шешуші матчтардың бірі. Шешуші матч деп айта алмаймын, бұдан кейін де ойындар бар ғой негізі, бірақ бүгін шешіліп тастауы мүмкін, либо келесі ойындар бар. Бүгін матчтасың ғой өзің. Бұйырса деп отырық. Сен жақсы, онда ойында кездескенше. Давай. Шымкент! Мына жерде Ордабасы футбол клубының атрибуттарын сатады екен, барып сұрайық. Можно один шарф. Шарф бар. Ойына кіреміз. Болеть етуге дайынбыз. Кеттік онда Ордабасының фанаттарынан интервью алайық. Мен бірінші рет келіп тұрмын алаңға, бірақ видеолар қараймын. Настрой бешеный негізінде. Қанша жыл күттік осы чемпионстваны. Енді бұйырса бүгін соны орындалады деген ойдамыз. Бүгінгі матчта кімге болеть етеміз? Серьезно ма? Әрине, Ордабасы. Бүкіл шымкенттіктер көреді ғой видеоны. Бүгін Ордабасы мен Шахтердің арасында футбол матчы болады. Неге волейболында болып келген? Здравствуйте, откуда приехали? Вообще из Санкт-Петербурга. За кого болеете? Ордабасы. Халайснер, халдарын қалай? Бүгін ойын қалай болады деп ойлайсыңдар? Өте керемет болады. У вас ЖБ коэффициент есть? Спасибо, за кого болеете? Ордабасы, конечно. Ал? Шынымды айтшы, қанша тіптің деп атады? А, мен қоймаймын, вообще қоймаймын. Қоймаймын? Реально, реально. Ставка қойдың ба? Жоқ, жоқ. Мен вообще ставка қойып көрген жоқпын. Мен чисто иттер деп сондай. Скачка, скачка деп. Барлықтарыңызға айтарымыз, негізі вообще ставка қоймаңыздар. Қазір Қазақстанда білесіздер, лудомания деген қатты дамыған, соның кесірінен көптеген адамдар қарызға кіріп жатыр. Сол үшін ешқашан ставка қоймаңыздар. Ассалаумағалейкум. Счет қандай болады бүгін? Счет менің ойымша Ордабасы ұтады деп ойлаймын. 2 де 1, 3 де 1. 2 де 1, 3 де 1. Екеуі біреу. 2 де 1. 1 де 0. 1 де 0 Ордабасы ма? Әрине, 1 де 1. 2-1. 2-1? Да, полз Ордабасы. 2 де 0 деп ойлаймын. Счет өзімнің болжауым бойынша 3 де 0. 2 де 1 болып Ордабасы ұтуы мүмкін деп ойлаймын. 2-1. Счет қандай болады? 2 де 0. 2 де 0 Ордабасы жеңе ма? Иә. Ордабасы алға. Орда, орда. Орда, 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 орда. Енді қанша жыл осы 53 жылдай болды осы келатқанымызға. Құдай мынау арманымызға жетсін. Ордабасымыз чемпион болып, Құдай осы елдерге жақсы ойыншылармен таныла берсін, жақсы атағымен атала берсін. Ол ұқпыл чемпион болайық. Біз стадион ішіндеміз, атмосфера өте керемет, көріп тұрғандарыңызға стадионға көрермендер жайғасып жатыр.
өте адам көп. Бүгінгі матч керемет өтеді деген сенімдеміз. Здесің бізді комп спен көзде Пен кузди вонгс, ту вонгс, ту вонгс. Салам, салам, мест тут городок, но со севера восток голос. Керемет бастады. Ордабасы командасы оқу жаттығу жиындарында мен Түркияда дәл осы Ордабасы командасының ойындарын көрдім. Және сол кезде бірден өзім болжам жасаған. Биыл Қазақстан чемпионатында жалпы чемпиондыққа таласатын үш команда болса, соның бірі осы команда. Дәл қазір матч аяқталуына 10 минуттай ғана уақыт қалды. Көріп отырғандарыңыздай, Ордабасы 3-1 есебімен жеңіп жатыр. Бұл дегеніміз Қазақстанның, егемен Қазақстан тарихында Ордабасы клубы алғаш рет ел чемпионы атанайын деп тұр. Осы тарихи сәтті бізбен бірге болыңыздар. Қазақстан футболындағы тарихи сәттердің бірі Ордабасы мен Шахтердің матч аяқталды. Сонымен қатар Ордабасы досрочно Қазақстан чемпионы атанды. Артында тұрған жігіттер бүгін тарих жасады. Ордабасы құттықтаймыз.
чемпион. Ой, ойын қалай болар? Зор, зор, әдемі. Мүлдем эмоция жоқ. Ертең айтайын эмоцияны. Енді кубок бар ғой, еще кубок. Бұйырса, бәрін аламыз. Құтты болсын жеңіс. Қалай жеттіңіздер? Қандай еңбек? Менің арқасы достар. Қалай жеткенде бір жылдық еңбегіміздің жемісі деп ойлаймын. Осы енді Шымкент қаласына бірінші тұңғыш чемпионатта болғандықтан өте тәтті болып тұр. Енді осы Шымкент қаласының тұрғындарының барлығын құттықтаймын осы чемпионатпен. Жігіттермен жинала келе өзімізге настрой істеп, алдағы ойындар жеңіске жетуге тырыстық. Қолымыздан келгенше соны істеп, жеңіске жетіп, бүгін міне чемпионатты тойлап отырмыз. Лига чемпионатқа енді дайындаламыз деген ойдамыз, жақсы команда осы жерде шығады деп Алла қаласа бүкіл Қазақстан елін абыроймен қорғауға дайындаламыз. Мишин чемпион! Орда басты! Молодец! Орда чемпион! Орда! Орда! Орда легенда! Чемпион! Орда! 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 Чемпион!